түсімде өлген адамдарды күнде көремін дейді анам. Соларды көрмеуге не жасауға болады? Анам намаз Құран оқиды. Бір сұрақ, екінші сұрақ. Сәлематсіз ба, менің сіздерден сұрарым. Былтыр анам қайтқалы түсіме кірмеген. Жақында кіріп анашым қызыл ақ гүл түскен көйлегімен келіп отыр екен. Бұл нені білдіреді? Дейді, осы екі сұраққа бір қояйық, одан кейін және сұрақтары жеткілікті бәрінде міндетті түрде жауап береміз. Бізбен бірге болыңыздар. Енді бұл сұраққа жауап бере кетсек, жаңағыдай Аллах тағала сіз неден қорқасыз, сол нәрсені сізге үлкейтіп қоюы да мүмкін, иә? Бірінші нәрсе қорықпау керек. Жаңағыдай қорықпау керек. Біз қорқатын нәрсе емес ол нәрселер. Олар бізге жаңағы пайғамбарымыз хадисінде айтылғандай, ол зиян бермейді, ол түс қана, ол жай ғана түс. Оған бетіп көп мән беріп, содан бетіп қорқып алсаңыз, ол жаңағыдай кері әсерін тигізуі де мүмкін. Сондықтан ең бірінші қорықпаймыз, сенімділікті жүрекке жақсылап орнықтырамыз. Аллаға жаңағыдай имандылықты, сенімділігіңізді арттырсаңыз, Алла сізді любой жерден иншалла алып шығады. Ол жерден просто енді біз қазақ болғаннан кейін жаңағы аруақ десе қорқатын халықпыз ғой. Енді әлбетте Құран оқисыз, өйткені олар сізге мұқтаж болғандықтан келіп тұруы мүмкін. Жақсы, дәл осы арада тура осы тақылеттес бір көрерменіміз сұрақ қойып отыр екен. Сұрағын естіп үлгерейік, сосын бірден жалпы жауап қайтайық. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Айта қойыңыз. Алло, сәлеметсіз бе? Не себепті деп сұрағыңыз келіп тұр ғой, апа? Иә, не себепті деп. Сіз қандай амалдар қылудасыз, апа? Мен өзім намаздан көп дұғалардың бәрін оқимын сонда. Қанша болды немереңіздің олай келіп жүргеніне? Шапағатшы болып жүру мүмкін ғой? Түсінде кіріп жүр ғой, келмейді түсіне кіріп. Үш төрт ай болды, иә? Жақсы, апа. Бәрі жақсы, бәрі Алланың қалауымен екен. Сіз өзіңізде жақсы біліп тұрсыз ғой, дейтұрғанмен сіздің сауалыңызға апаларымыз Мақсат ханым жауап беріп көрсін. Рахмет сізге. Енді бұндай жағдай өзім басымнан да өткен. Осыдан 11-12 жыл бұрын бір кішкентай жаңағыдай туған кезде балам шетініп кетті де. Содан ана бала түсіме кіре беретін мен. Соң кейіннен уже бірнеше ай бойы түсіме кіріп жүрді, 5-6 ай бойы. Соң кейіннен өзім ойлаймын да, қазір ойлап отырсам, жаңағыдай бір чувство вины сияқты мен өзімде бір кінәлі. Иә, кінә сезінемін бе екен, сондай бір нәрсе болды да. Енді бұл жерде енді шариғатқа неге ешқандай қатысы жоқ. Просто өзім адам ретінде айтып отырмын, өзім басымнан өткізген. Бірақ одан кейін жаңағындай сол нәрсені көп ойлай бергендіктен бе екен, неге олай, неге олай деп жаңағындай бір қимастық, бір сезіммен бір қалып қойған болса да, адам түсіне кіреді ау деймін, сондай бір нәрселер, иә, жаңағындай нелер. Сондықтан да жаңа кейіннен өзім көңілімді басқа нәрсеге толық бұрдым. Сабаққа жаңағыдай толық кіріп, жаңағыдай медресеге барып, сабағымды беріп сөйткеннен кейін жаңағыдай ақырындап кете бастады. Одан кейін уже мүлдем түсіме кірмейтін болды. Сол сияқты басқа да кісілер жаңағыдай апамыз болуы мүмкін, иә, атамыз болуы мүмкін, сөйтіп жаңағыдай кіретін еді, иә. Бірақ ол енді жаңағы қимастық сезіммен де кіреді, бір жағынан бір жаңағы дәметіп келуі де мүмкін. Енді кішкентай балада енді ондай дәмету болмайды ғой, оның өзі бізге шапағатшы болады, иә, жаңағыдай. Енді ана үлкен кісілердің кіруінде жаңағыдай дәмету болуы мүмкін, өйткені жаңағыдай бізден дұғаға мұқтаж ол кісілер. Мұқтаж, иә. Олар бізге емес, біз оларға тек қана Құранмен, жаңағы олардың артынан баратын сауапты істерге үлес қосу. Құран оқыған уақытта Құран тірі адамға түскен. Құранды оқып біткеннен кейін дұға жасаймыз ғой. Субхан Аллах тағала сол дұғамызды қабыл алатын болса, Аллах тағала ол кісілерге жетеді. Сол дұғамыздың арқасында ол кісілер жаңағы біз тілейміз ғой, жандары жәннатта болсын, қабірлері жәннат бақшасы болсын, Алла тағала біліп істеген білмей істеген күнәлерін кешіре көр деп. Осы дүниеде қазақ халқы не айтқан? Менің артымда пұл қалғанша ұл қалсын дейді. Қалай тілеген ол? Ұл болсын, мейлі қыз болсын, үрім бұтақтары артынан дұға тілейді. Бізде дұға ғана барады, дұға. Алла тағала қабыл алса, сол дұғамыз ол кісілерге жаңағы жәрдемші болады.